мерекелік дастарханға арналған күнбағыс салатын дайындаймыз. Тарелкамызға кубик етіп туралған колбасамызды салып, майонез себеміз. Ұсақ чоркаған өткізілген картобымызды салып, бір тегіс қылып жайып, үстінен майонез себіп шығамыз. Ұсақ чоркаған өткізілген ірімшігімізді салып, майонез себеміз. Кубик етіп туралған қызанағымызды салып, майонез себеміз. Құтыдағы жүгеріні салып, фринглс чипсымен және аскөкпен сәндейміз. Өте оңай жасалатын күнбағыс салатымыз дайын, астарыңыз дәмді болсын.